Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Сонымен бізде 96-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы тәуелді септеу, жатыс септік, жекеше түрі. Склонение притяжательной формы. Местный падеж, единственное число. Сұрақтары қайда, кімде, неде. Вопросы где, у кого, в чем, на чем. В форме жатыс септик используются окончания да, де, та, те. Если слово стоит в притяжательной форме, то в первом и во втором лице сохраняются окончания да, де. А в третьем лице добавляется нда, нде. Таким образом, от обычного склонения отличается только форма третьего лица. Прочитаем примеры. Менің досымда, сенің досыңда, сіздің досыңызда, оның досында. У моего друга, у твоего друга, у вашего друга, у его друга. Менің үйімде, сенің үйіңде, сіздің үйіңізде, оның үйінде. В моем доме, в твоем доме, в вашем доме, в его доме. На этом уроке приведены простые примеры. Обычное и притяжательное склонение показаны параллельно, чтобы было легче увидеть как смысловую, так и грамматическую разницу. Аулада машина тұр, во дворе стоит машина. Ауламда машина тұр, в моем дворе стоит машина. Аулада ағаштар өсіп тұр, во дворе растут деревья. Аулаңда ағаштар өсіп тұр, в твоем дворе растут деревья. Аулада отырғыштар тұр, во дворе стоят скамейки. Аулаңызда отырғыштар тұр, в вашем дворе стоят скамейки. Аулада мысық жүр, во дворе ходит кошка. Ауласында мысық жүр, в его дворе ходит кошка. На мониторе представлена таблица спряжения слова во множественном числе. Біздің үйлерімізде или үйімізде. Сендердің үйлеріңде, сіздердің үйлеріңізде, олардың үйлерінде. В нашем доме, вашем доме, вашем доме, в их доме. В этих примерах также обычные и притяжательные склонения идут параллельно в трех лицах. Үйлерде балалар жүгіріп жүр, в домах бегают дети. Біздің үйлерімізде балалар жүгіріп жүр, в наших домах бегают дети. Үйлерде гүлдер көп екен, в домах много цветов. Үйлеріңде гүлдер көп екен, в ваших домах много цветов. Үйлерде ыстық су бар ма? В домах есть горячая вода. Үйлеріңізде ыстық су бар ма? В ваших домах есть горячая вода. Үйлерде ит жоқ, в домах нет собак. Үйлерінде ит жоқ, в их домах нет собак. И, конечно же, в пословицах особенно ярко раскрывается суть притяжательной формы. В примерах хорошо передана выразительность и емкость высказывания. Сабыр етуімде жеңісім, асығуымда кемісім. В моем терпении моя победа, в моей поспешности мой недостаток. Үйренуіңде табандылық болса, биігіңде тоқтау болмайды. Если есть настойчивость в учебе, ты покоришь любые высоты, не остановишься на достигнутом. Жақсының қасында жүрсең, жақсы боларсың. Если будешь рядом с хорошим, станешь хорошим. Ізденуінде тоқтау жоқтың алдында табыс тұрады. Кто не останавливается в стремлении, того ждет успех.